Biz Talgar Jogoru Medicinalık Kolejinin 104 emdeu ісі мамандығы бойынша топ студенттеріміз. Біздің тақырыбымыз еркін микрофон. Біз бұл тақырыпта еліміздің қазақ халқының бүткіл туа біткен дарындары, ақындары, яғни өзіміз сүйіп өскен бала кезден қанымызға, етімізге, жан тәнімізге сіңіріп өскен ақын жазушыларымыздың өлеңдерін талдап, олар жайлы қысқа мағлұмат беріп, және олардың шығармашылығындағы сәл-сәл болса да өзіміздің сүйіп өскен өлең шумақтарынан сіздерге жолдама. Біз бүткіл топпен өзіміздің сүйіп өскен ақындарымызды жеке-жеке топталып айта білсек. Мұқағали Мақатаев. Мұқағали Мақатаев жайлы бізде жалпы ақпарат беретін Әкімжанова Жанет. Мұқағали Мақатаев 1931 жылы бұрынғы Нарынқол ауданы, қазіргі Райымбек ауданында дүниеге келген. Енді Мұқағали Мақатаевтың бір тақпағын айта кететін болсам, шешеменен еңкейіп бара жатыр. Шешеменен еңкейіп бара жатыр. Қай күні келеді екен ала батыр. Жел маған сыбырлайды аят оқып, бір күні айырыларсың қарада тұр. Кім білсін, көңіл қандай күй кешеді. Қаңырап қалуыңа күй кешегі. Алаңдаймын алтыным жоғалғандай, анамның көрінбесе кимешегі. Анам менің елген сұрау белгі, сәл ғана шаттық көрді, жылу көрді. Қалай ғана қалпына келтірерсің дауылдар майыстырған мына белді. Олың сенің жұмаққа бергісі жоқ. Жұмағыңда тамық қой көргісіз от. Осылай көз алдымда жүре берші сұраулы сөйлемдердің белгісі бол. Ал енді осы тақырыпқа келетін болсақ, осы тақырып жайлы қысқаша өзімнің арнауымды қабыл алыңыздар. Еркін микрофон. Еркін микрофон жүректерді ән алған. Әрбір жанның жүрегінен жан алған. Ақындары бар, батырлары бар, елімізді қорғаған. Мен де солар сияқты, болар ма кем болмаған. Біз де батыр, сен де батыр болғансың. Жүрегіме назыр отын қорғансың. Мен де сендей ақын болам бұйырса, бүгін сен де, ертең сен де қорғансың. Біздер барымызбен разымыз, өйткеніміз қазақпыз, біз жанымыз, жан тәніміз қазақ болып туған соң қалайша қазағаны сүймеспіз. Мен Құсабеков Бағдәулет, Мағжан Жұмабаев атамыздың бір өлеңін оқып берейін. Мен жастарға сенемін. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жаннан қымбат оларға ар, мен жастарға сенемін. Мен Қуанышбек Бақтұрсын, мен Мұқағали атамыздың бір өлеңін арнаймын. Шеше, шеше сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың, Тәңіріңнен мен едің ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Мен Сейдулла Тимур, Мұқағали атамыздың бір өлеңін айтып берсем. Әке, әке сенің жасыңнан асып барам, кезі-кезі келгенде тасып талам, кезі-кезі келгенде жасып қалам, бұл өмірге бәрі бір ғашық балам. Мен Ербаева Күлтімай, Абай атамыздың бір өлеңін айтып кетсем. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда оған қайғы десеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Ал балалар жаңа Абай атамыздың өлімін оқыды ғой. Сонда неден, қандай жаман нәрседен қашық болыңдар деп айтты. Абай атамыз жалпы мақтанудан, өсектен, еріншектіктен алыс бол деп. Абалылар, мен бағаны мен айтып отырмыз ғой, Абай Құнанбаев атамызды айтып отырмыз, Мұқағали Мақатаев, Мағжан Жұмабаевты айтып отырмыз. Мына өзіміздің енді күллі қазаққа белгілі Алматы облысы Райымбек ауданы Қарасаз ауылынан шыққан өзіміздің жерлесіміз Мұқағали Мақатаев атамыздың ауылына барып музейін кім көрді? Мен көрдім. Мұқағали атамыздың музейін іші әдемі. Оның жазған қаламдары мен кітаптары, киген киімдері бар. Мен ол жерден жақсы әсер алдым. Жақсы әсер алдым. Мен Аубакер Сабыржан, Мұқағали атамыздың осы жерде бір өлеңін айтып кетсем. Пай-пай өмір, пай-пай өмір, өтесің ау бір күні. Тиясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай. Өмір деген көк аспанның көркірі. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні. Біз енді өзіміздің тобымызбен өзімізге берілген еркін микрофон тақырыбымызды аясында өзімізге жақын ақындарды, өзімізге жақын ақын жазушылардың өлеңдерімен таныса отырып, өзіміздің Талғар Жоғары Медициналық Колледжінің кітапханасында кітаптармен танысып, және де өзімізге керек жеке мағлұматтарды алған болатынбыз. Осы орайда қалам әр адамның туындысы, ол өмірінің жазылған бір үзіндісі.
осындай бір өзіндімен жалғасқан өмірінің сан пікірінің мағынасы. Әлбетте, өлең жазу оңай емес. Оған да қалам емес, сыйда емес. Тәңірдің берген мүмкін сыйы шығар өлең жазу. Құдайдың бағы шығар. Рахмет.